Сәлем, достар, бұл қызық фильм. Алдарыңызда ғажайып бала фильміне қысқаша шолу. 19 жасында болғанда оның анасын көз алдында өлтіріп кетеді. Уақыт өте ол есейіп, қазір жоғарғы сыныпта оқиды. Ол көп жаттығады және бір себеппен химияны қосымша зерттеуде. Метро ішінде агрессивті бомжды көргенде тезірек вагоннан шыққысы келеді. Шон әкесі Терримен бірге тұрады. Ұлының тұйық болғанына алаңдаған әке оның досымен бірге бір кешке баруға келісімін қуана қабылдады. Өйткені Шонда мүлдем достар болмаған. Терри әйелінің қабіріне барып, Шон екеуінің өмірі жайлы айтып берді. Ол да Шонда бұл ауыр қазаны әлі қабылдай алмай келеді. Алайда жастар кешіне барудың орнына Шон басқа киім киіп қаланың қылмыстық ауданында жүреді. Ол есірткі сатушылардың жасөспірім қызбен келген әйелге доза бергенін үнсіз бақылайды. Бұл көріністі ұнатпаған бұзақылар Шонды байқап қалып, қорқыта бастады. Олар оны жерге құлатып, соққыға жығады. Бірақ кенеттен Шон тойтарыс берді. Ол шабуылдаушыларды ұрып-соғып, олардың қаруын тартып алып, оларға бағыттайды. Дилер мылтығын қайтарып алмақ болды, бірақ оққа ұшты. Детектив Тереза Раймс жақында қызметінде көтерілді. Ол аса қауіпті қылмыскерді түрмеге отырғызғысы келеді. Бірақ қылмыскер Ларри прокурормен келісімге келмекші. Ол бостандыққа шыққан бойда Тереза мен оның кішкентай ұлын тауып алатынын айтып қорқытады. Тереза жаңа серіктесімен шовинист әрі нәсілшіл Гарримен танысады. И еще, Гарри, если прикоснетесь ко мне, я вас убью. Устанавливаем границы. Это можно понять. Ал Шон болса, осы полиция бөлімшесіне жиі келетін. Ол бөлімше бастығы Билл Болдуинмен достық қарым-қатынаста. Кешке қарай Тереза бұл жұмбақ жігітті байқап, оның мұнда не істеп жүргенін білмек болады. Бірақ Шон қашып кетеді. Кейінірек Тереза оның трицеларум деп аталатын уға қызығушылық танытқанын анықтады. Көлігінің дөңгелегі жарылғанын көріп, Тереза оны ауыстыруға тырысады. Бұл кезде Шон оны үнсіз бақылап тұрды. Әйел оны байқап қалған соң, жігіт көмегін ұсынды. Ты сильнее, чем кажешься. Это комплимент? Нет. Рахмет ретінде Тереза оны үйіне жеткізбек болды, бірақ ол әрқашанғыдай метромен кетіп қалады. Сол кезде Терри үйге азық-түлік алып оралды. Ол Шонның жертөледе бокс грушасын соғып жатқанын естіді. Ұлы қатты беріліп кеткені сонша әкесін байқаусызда ұрып қала жаздайды. Терри де кезінде бокспен айналысқан екен. Ол ұлымен ортақ қызығушылық тапқысы келеді, бірақ бұл оңай болмай тұр. Таңғалатын ештеңесі жоқ, өйткені Шонның бала кезінде әкесі оны да, анасын да аяусыз ұрып соғатын. Терри кезінде нағыз жауыз еді. Бөлімшеде өлтірілген есірткі сатушының досы ұсталып отыр. Гарри оның қылмыскер екеніне сенімді, сондықтан тергеудің қажеті жоқ деп ойлайды. Тереза әріптестерінен Шон туралы көбірек ақпарат сұрайды. Анасы өлтірілгеннен кейін Шон қылмыскерлердің суреттерін қарау үшін бөлімшеге жиі келетін болған. Бұл ережеге сай келмесе де, бастығы Билл оған рұқсат беретін. И, по-моему, мальчишка слишком молод для вас, детектив. Ты извращенец. Тереза Шонға көмектескісі келетінін айтты. Ол мықты детектив. Ал Шон жалғыз қалған кезде жаңа телефоннан біреуге қоңырау шалып, өзіне қыз тауып беруді өтінді. Шон Джоға қоңырау шалды. Джо науқас қызметкерлерін қорлайтын сутенер еді. Бұл оңбаған Лизиді далаға сүйреп шығарып, көлікке қарай сүйрей бастайды. Дәл сол сәтте оған Шон шабуыл жасады. Бірақ тақырбас дәу оны оңай жеңіп, аяусыз соққыға жықты. Кейін көлігінің жүксалғышынан битасын алады. Шон болса телескопиялық дубинкамен қаруланды. Осы қарудың көмегімен ол сутенерді нокдаунға жібереді. Жағдайды түсінген Джо басын изеп, Лизиге үйге қайтуды бұйырды. Оның айтуынша Шон қызды құтқарған жоқ, керісінше жағдайын одан бетер қиындатып жіберді. Ол үйге қайтып келіп, қызды өлімші етіп сабамақ. Мұны естіген Шон есірткі сатушыдан тартып алған тапаншасын суырып алып, тақырбас сұмырайды атып тастайды. Үйіне келген Шон жараларын емдеп жатып, анасын өлтіргеннен кейін полиция бөлімшесіне қалай түскенін есіне алады. Таңертең Тереза жезөкше Лизиді сұрақтың астына алды. Бірақ қылмыскерді сипай алмады. Себебі ол қара киімде болған, түн қараңғы еді, ал Джо нағыз қаныпезер болатын. Ол бұған дейін де бір жас қызды өлтірген, енді Лизи кезекте тұрған. Сондықтан куәлік беруге ешкім құлықты емес. Оның үстіне бейтаныс құтқарушы қылмыскер емес, шынайы батыр еді. Тереза Ларри Чайлздың бостандыққа шығатынын біледі. Осы қылмысты тергеу оның некесінің бұзылуына себеп болды. Ал Шон болса жаттығу залында дайындықтарын жалғастырып, әрдайым бабында болуға тырысуда.
Марк та Тереза Трицеларон туралы есіне түсіріп, сот медициналық сарапшылардан болу жайлы сұрады. Бұл өте сирек кездесетін, ол бұлшықет жүйесін қатты тітіркендіреді. Бұлшықеттер сынып, адамның өзін-өзі тұншықтыруына себеп болады. Яғни құрбаны удың өзінен емес, денесінің реакциясынан өледі. Сонымен қатар Трицеларонды анықтау өте қиын. Терри жақсы әке болуға тырысуда. Ол ұлының сүйікті тамағын әзірлеу үшін тіпті аспаздық шоу қарап жүр. Шон қоғамдағы зорлық-зомбылықты, әсіресе әйелдер мен балаларға жасалған қатыгездікті өте ауыр қабылдайды. Тереза оны түскі асқа шақырды. Ол Шонның ісін зерттеп, жігітті жақынырақ тануға ниетті. Өзінің баласын әкесімен бірге тұратынын мойындады, өйткені өзі үнемі жұмыста жүреді. Мейрамханада сатушы Терезаны қытай тілінде дөрекі сөзбен балағаттады. Оған аспазшының әйелі қосылып, тамағыңда тұрып қалсын, сұмпайы, деп қосып қойды. Шон қытай тілін білетін. Ол егер олар ауыздарын тыймаса, екеуінің де маңдайларына оқ ататынын ескертіп сес көрсетті. Өкінішке қарай, Тереза Шонның ісі бойынша ештеңе таба алмады. Барлығы жай ғана қарақшылық шабуылға ұқсайды. Арада 9 жыл өтті. Жігіт енді қалыпты өмір бастау керек деп айтады. Бірақ Шон тоқтар емес. Ол анасының қылмыскерін таппайынша тыным таппай. Оның үстіне әділдікке сенуден қалған. Мысалы, Ларри Чайлз 2 адамды өлтірсе де, куәгерлерді қорғау бағдарламасы бойынша босап шықпақ. Тереза Шоннан Трицеларонның өзіне не үшін қажет екенін тікелей сұрайды. Бірақ мектеп оқушысы бұл жай ғана тарихы туралы зерттеу жұмыс екенін айтты. Бүгін бүкіл бөлімше бастығын зейнетке шығарып салуда. Тереза әріптесіне соңғы 2 құрбан, есірткі сатушы мен сутенер балалар өлтіруші болғанын айтты. Ол екеуін де бір адамның өлтіргеніне сенімді. Ол бұл туралы бастығы Болдуинмен сөйлесуге шешім қабылдады. Бірақ Болдуин Терезадан Шонды жайына қалдыруды өтінді. Жігіттің басы онсыз да сансыз ойға толы, оған қосымша қысым қажет емес. Ішкілікке тойып алған полицейлер үйге қайтып бара жатқанда, бір жолаушы вагонға кіріп, төбелесіп жатқан 2 ер адамды тоқтатуды сұрайды. Ол ішімдікке салынған, үнемі әйелдерге тиісіп жүретін үйсізді байқап қалды. Бұл жолы ол жаңа құрбанды тауып алған еді. Вагонға Шон кірді, ол өз түнгі киімін киіп, бетіне соғыс бояуын жағып, қолына кастет киді. Ол зорлықшыға жақындап, оны ұра бастайды. Бұл алқашты жығу оңай болған жоқ. Ақырында мас адам жерге құлап, оны ұруды тоқтатуды өтінеді, бірақ Шон тоқтамайды. Ол әлгі адамды жаман күйге түсіріп, полицейлер келгенде ғана вагоннан шығып кетті. Тереза түнгі кек алушыны қуып жетуге тырысты, бірақ оны ұстап үлгермеді. Үйге оралған Шон әкесінің алдынан шықты. Ол ұлының тестостерон және стероидтарды қолданатынын біліп қойды. Терри ашуланып, ұлының түнде не істейтінін және неге үнемі соққыға жығылғанын білгісі келді. Жауап ала алмайды. Шон бомжды ұрудан бұрын Қытай отбасын вагоннан шығуын талап еткен еді, яғни ол Қытай тілін жақсы біледі. Шонға түсінде Тереза оны тұтқындағандай көрінді, бірақ шын мәнінде оны әкесі оятады. Бүгін Шонның туған күні еді және Терри оған тосын сый жасады. Ол ұлын ата-анасы жиі түскі ас ішкен кафеге алып барды. Кафе иесі оны ескі лақабатымен Рок деп атайды. Ол бұрынғы кезде көп төбелесетін және жаман адамдармен араласатын. Кейін әке мен бала спортзалға барып, кикбоксинг турнирін көреді. Кешке қарай Терри ұлын оның анасы өлтірілген жерге алып барды. Ол ұлына сол күні анасы қайтыс болғанын, бірақ өзінің аман қалғанын айтты. Шон өмірін жалғастыруы керек, әкесі өзін бұрындары нағыз қатыгез болғанын, ұлы мен әйеліне қаншама азап әкелгенін есіне алды. Бірақ ол жаңа өмір бастауға шешім қабылдады және ұлына да солай жасауға кеңес береді. Тереза Болдуиннің үйіне барып, Шон туралы қайта сөйлесуге тырысты. Болдуин оның алдында алғаш рет осы баланы көргенін еске алды. Ол Шонға қылмыскерлердің суреттерін көрсетіп, ұлы бірден біреуіне саусағымен нұсқап, бұл менің анамды өлтірген адам деп айтқан. Бірақ әкесі Терри оны жоққа шығарып, баласының қателескенін айтты. Болдуин 9 жылдан соң тағы да Шон суретін көрсеткен қылмыскердің аты жөнін естиді. Ол Терезаның түрмеге отырғызғысы келетін қылмыскер Ларри Чайлз еді. Газеталарда оның есімі жарияланғаннан кейін Шон нағыз күйзеліске түсті. Ол анасын 100 Ларридің өлтіргеніне сенімді, ал әкесі оны сатып кеткен секілді. Шон детективке барып, оны ұлымен бірге уақыт өткізгенде кездіреді. Тереза оған бұрынғыдан да күмәнмен қарай бастайды. Ол ұлын күдіктімен жақындатқысы келмеді, бірақ Шон оған жаңа өмір бастайтынын айту үшін ғана келген еді. Енді бәрі өзгереді. Шон ақырында жастар кешіне барып достармен уақыт өткізеді. Тереза оның артынан бақылап жүреді. Оның серіктесі қоңырау шалып, Чайлзге тек 2 жыл берілгенін, ал одан әрі ол куәгерлерді қорғау бағдарламасына өткенін хабарлайды. Жастар кешінде Шон мен оның мектебіндегі сүйкімді қыз танысады.
Қызға мектеп оқушысының денесіндегі жарақаттарының қайдан пайда болғаны қызықты болды. Я подрался с сутенером, и он ударил меня бейсбольной битой. Ты странный. Қызға көптен бері тиісіп жүрген жігіт келіп әңгіме айтады. Ол оның жігіті сияқты болды, бірақ қызға ол мүлдем ұнамайды. Кенеттен Шонға бұрынғы естеліктер есіне түсе бастайды. Ол анасына шабуыл жасаған адамның әкесіне Роб деп атағанын есіне түсірді. Яғни ол оны білген. Сол сәтте ол мектеп бұзақысының қыздың шашын ұстап жұлқылағанын көреді. Шон бұзақыны аямай ұрады. Ол аз болғандай Шон темір шөмішті ұстап баланың денесіне қырып соғады. Оны тоқтатуға тырысқандар да зардап шекті. Шон досынан машина кілтін алып бір жерге кетеді. Тереза оның артынан ерді. Ақыры Шон сол түні болған оқиғаны нақты есіне түсіреді. Сол уақытта Терри айтарлықтай ақшалай қарызға батқан еді. Ақшаны қайтару уақыты келгенде бандит оның анасын өлтіреді, ал әкесі жай ғана қарап тұрады. Терри үйіне қайтып келгенде үйіне ұры кірген секілді болады. Ер адам 911-ге қоңырау шалды. Бірақ содан кейін жертөледе ұлын көреді. Шон ертерек полиция бөлімшесіне барып әкесінің Ларримен бірге түсірілген фотосуретін тапқан еді. Терри анасына ақша үшін өлтірді, өйткені ол оның сақтандыруынан айтарлықтай ақша алды және Ларриге қарызын өтей алды деп ойлайды. Бірақ Терри бәрі бұлай емес екенін, өйткені ұлы Ларриді фотосуреттен дұрыс тани алмады деп айтады. Оның сөзінше қазірде ол қателесіп отыр. Прости, что не могу поверить тебе. Үйге Тереза кіреді. Шон қашуға тырыспады және детективке әкесі анасын Ларри Чайльзбен бірге сақтандыру төлемін алу үшін өлтіргенін айтады. Әкесінің өлі денесі жертөледе жатыр. Шон көмек сұрайды, ал Тереза оны жазадан құтқару үшін тапаншаны өзенге лақтырып жібереді. Олардың үйіне жай ғана бір ұры кіріп кетті деп жоспарлайды. Жігіт Чайльзге хат жазады, онда ол болған оқиғаны баяндайды. Ол анасына қарсы жасаған қылмыс үшін қылмыскерді кешірген, бірақ ол үшін әкесінің өлтіруге қатысты. Чайльзге ештеңе жазудың қажеті жоқ еді. Шон оған 2 марка жіберді. Қылмыскер конвертке әкесі кінәлі болса қара марканы, ал кінәлі емес болса қызыл марканы жапсыруы керек. Чайльз маркалардың бірін жалап конвертке жапсырады. Біраз уақыттан кейін қылмыскердің жағдайы нашарлап кетеді. Ол тұншыға бастап маркаға жағылған удың әсерінен көп ұзамай қайтыс болады. Ал Шон сәлден кейін қызыл маркасы жабыстырылған хатты алады. Осымен фильм аяқталады. Келесі кездескенше.